Қазіргі таңда өздеріңізге мәлім әлемдік экономикалық құлдыраулар орын алып жатыр. Әртүрлі алып қашып әңгіме ел арасында жүреді. Ел болған соң, қоғам болған соң, ол болуы да заңдылық. Бірақ жаратқан Алла Тағала бұл дүниеде кімдерді сынамады? Дүниеден Алланың ақиқатын жеткізген пайғамбар да, үлде мен бүлдеге оранған бай бағлан да, бар тапқанын талғажау өткен, кедей кепшікте өткен. Дәуіттің 30 ұлын бір күнде алып сынаған Алла Тағала ешкімді сынақсыз қалдырмайды. Әркім әртүрлі жағдайда, әртүрлі деңгейде сыналады. Кеше ашаршылық нәубәтімен, қуғын сүргін зобалаңымен де сыналды біздің еліміз. Міне әртүрлі осындай сынақтардан біз тарих сахнасынан жоғалмай ұлт болып қалуымызға ең үлкен негізгі жол ашқан, негізгі себеп болған ол біздің ата-бабаларымыздың тағдырға иман келтіру еді. Жақсылық пен жамандықты бір Алладан екенін мойындау еді. Алла Тағалаға деген иманы және барға қанағат ете білуі, барымен бөлісе білуі еді. Сондықтан қазіргі жағдайда әртүрлі алып қашқа әңгімеге ермей, сіз бен бізге керегі сабырлық танытып, адамның тағдырын өзгертетін дұға екенін ұмытпайық. Демек, дұғаны көп жасайық, дұға жасайық. Мұндай жағдайда үнемдеуді үйренейік. Қолда барды басқамен бөлісе білейік. Кеше білесіздер, Қарағанды, Ақмола облыстарында су тасқынын орын алған кезде еліміздің жерлерінен мұсылмандар, халқымыз әртүрлі деңгейде өзінің көмегін аянып қалмады. Сондықтан әртүрлі жағдайда көрші қолаң, ағайын туыс, әріптестердің арасында қиындыққа тап болған азаматтар болатын болса, барымызбен бөлісе білейік. Алла Құранда «Фаинна маал усри юсра, инна маал усри юсра» дейді. Яғни бір қиындықтың артынан жеңілдік, бір қиыншылықтың артынан бір оңайлық болатындығын айтады. Алладан тек әр нәрсенің қайырын күтейік. Көнекөз қарияларымыздың айтатын бір әдемі мақалы бар. Бұдан да жаман күнде тойға барғанбыз дейді. Алла Тағала сіз бен бізді бейбіт заманда, бейбіт өмірде құлшылық ғибадатымызды жасап жүруіміз нәсіп етсін.